Алматыда балаларға арналған тегін спорт алаңдары ашылып жатыр. Бүгінде олардың бірқатарында үйірмелер қолға алынып, өз жұмысын бастап та кетті. Ал жаттығуға келген балғындарды кәсіби мамандар даярлайды. Алмалы мен Түрксіб ауданында орналасқан спорт алаңына барып қайтқан әріптесім Мерей Қанапьянов айтады. Бұл Алмалы ауданында орналасқан спорттық алаң құрылысы жақында ғана бітіп, қазір пайдалануға берілген. Мұнда самбо, бокс, карате және шығыс жекпе-жектеріне арналған бірнеше үйірме бар. Тегін жаттығуға 6-дан 18 жасқа дейінгі балалар қатыса алады. Өте жақсы программа, өйткені барлық әлеуметтік слойлар дейді, енді соларды алған кезде бәріне қол жетімді. Бұл жерде керектісі қолында денсаулығы жарайды деген справкасы болса болды, сонымен келіп осы жерге жаттығу жасай берсе болады. Айта кетейік, балалар мұнда күніне 1,5 сағат дайындалады. Мамандар оларды жаттықтыру үшін халықаралық деңгейдегі спорт шеберлерін шақыртқан. Бос уақытында дайындаламын, ағайдың айтқанда. Мен чемпион болғым келеді, батыры болғым келеді қазақтың. Маған карате ұнайды. Айналысып келе жатқаныма жарты жылдай уақыт болды. Енді бұл жер таза ауада болғандықтан карантин кезінде дайындалуға ыңғайлы. Дәл сондай спорттық алаң Түрксіб ауданында да бой көтерді. Мұндағы балалардың қуанышында шек жоқ. Себебі таза ауада жаттығатын орталық ауданда алғаш рет ашылып отыр. Айта кетейік, салынып жатқан осындай алаңдардың барлығы мемлекеттің тікелей қолдауы мен жүзеге асуда. Сонымен қоса кей кәсіпкерлер де спорттық құрал жабдықтармен қамтамасыз етіп, әркес қолдау білдіруге дайынбыз дейді. Кәсіби спортшы ретінде бұл жобаға бізде атсалысқымыз келеді. Мұның барлығы біздің балаларымыз үшін, себебі дені сау халық мемлекеттің басты жетістігі. Жалпы Бақшан Әбдірұлының тапсырмасымен Түрксіб ауданында осындай методикамен жылдың аяғына дейін 40-қа жуық тегін жаттығулар осындай бала жасөспірімдерге ашылатын болады. Айта кетейін, қалада жыл басынан бері осындай 10 спорттық алаң ашылған. Олардың көпшілігі қаланың шеткі аудандарында салыныпты. Себебі алыста тұратын жас тұрғындарға да спортпен айналысуға мүмкіндік жасалуда. Мерей Қанапьянов, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.